Көне Тараз орта ғасырларда қол өнерімен танылған қала. Ал ағаштан тұрмысқа қажетті бұйымдарды жасап, алтынмен аптап, күміспен қамтап, темірден түйін түген шеберлердің еңбегі қашанда бағалы. Өйткені олар халқымыздың киелі өнерін жалғаушылар. Он саусағынан өнер тамған жандар Жамбылда да жетерлік. Қолөнершілікті жанына серік еткендер туралы бейнематериалдан бірге көрейік. Өңірде темірден түйін түйіп, терейлеп, ағаштан түрлі бұйымдар жасап жүрген шеберлер көп. Тек олардың көбін жұрт танып біле бермейді. Солардың бірі Жамбыл ауданының тұрғыны Әбілхан Өтепбергенов. 5 жыл бұрын осы бір істі бастапты. Қазақ хандығының 550 жылдығы кезінде өткен шеберлер көрмесі қызығушылығымды оятты дейді. Қарияның қолынан шыққан бұйымдардың кейбірі мұхит асып кеткен. Ағаштан ойылып жасалған заттарым күнделікті тұрмыста қолдануға болады дейді. Сондай тұрмыстық заттар жасаймын. Үйде де қолданамыз. Жаңа қонақ күткенде заттар бар үйде бөлек. Жаңа сүтке неге өзіміз тамақ ішкенде өзімнің табағым бар. Жаңа палау манты сондай істеймін. Соның жаңа қонақтарға сорпа, қымыз бергенге соны. Ал Зере Совет құрақ-құрап кәсіптің көзін тапқан жанның бірі. Талас ауданының тұрғыны, алғашқы ұстазы анасы. Ісмер қазір ойылы көрпеше жасықтан бөлек қыз жасауын тігеді. Қолдан шыққан бұйымдарын аттай қалап алып кететіндер көп екен. Зере қазақтың қолөнері халықпен бірге мәңгі жасауы тиіс. Сол себепті де тапсырыс келсе тұтынушының тілегін ескерілетіндігін айтады. Енді ол жерде идея міндетті түрде өзімізде идея болу керек. Себебі барлығы бірдей, мысалы, бір сарында болған тоже болмайды ғой. Сол үшін қазіргі мен өзім қазіргі жастардың идеясына кіре отырып, өзім сол жастар қалай деп бізге тапсырыс береді, солардың көңілінен шығуға тырысып, солардың көзқарасымен қарап, солардың берген тапсырысын мен жасап беріп отырамын. Қазір қолөнершілер де қолдан келгенше заманауи технологияларды қолданып жүр. Бұл жұмысты әжептәуір жеңілдетеді дейді Абзал Нышанбаев. Ол да қолөнерші. Түрлі материалдардан күнделікті тұрмысқа қажетті заттар жасайды. Кәсібі Жас Проджект жобасы аясында жанданған. Көздегені қолдан келген қолөнерді дамыту. Фетрден, киізден, қайыстан, одан соң фанерадан жұртқа керекті сувенирлер, одан кейін күнделікті қолданысқа болатын бұйымдар жасап береміз. Тапсырыс онлайн арқылы, әлеуметтік желі арқылы да жүреді. Жыл 12 ай тапсырыс болады. Қолөнер кез келгенге қона бермейді. Үйренгенімен кәсіп қылып кету қиын. Ұлттық өнерімізді ұлықтап жүрген жандар үшін қолөнершілер орталығының бой көтеруі үлкен қолдау болды дейді шеберлер. Айта кету керек, дәл осы орталықта өңірлі қолөнер шеберлерінің бұйымдары сатылымға қойған. Әші Жақсыберген, Шыңғысхан Кеңесхан, 77 News.